сантехник. Айна көрсетілетін қызметке төленетін ақы 60 мың теңге. Хатшы. Жүйкесі мұқты, тәжірбесі бар 150 мың теңге. Ооо, круизлайнеріне қызметкерлер қажет. Жалақысы 3000 доллардан жоғары. Осындай мазмұндағы хабарландырулардың легі көп мұнда. Жарнама газеттерінде көрсетілген шарттар қаншалықты шындыққа жанасады. Мәселенің аққарасын анықтап көреміз. Бүгінгі бағдарламада жұмыс іздегенде кімге сенеміз? Қаншадан құлдықта жүр? Себя так нехорошо повел. Во-первых, деньги не заплатил мне. Біріншіден менің өз еңбегіммен тапқан ақшамды берген жоқ. Құжаттарым мен заттарымды алып қойды. Ғаламтордағы алаяқтар жалақысы сенгісіз қандай қызмет ұсынады? Ол сөз жүзінде емес, жағы қағаз жүзінде бекітілу керек. Осы және өзге де еңбек нарығындағы бассыздықтар мен қулықтарды әшкерелейміз. Нөмірі 5-ші қалалық клиникалық ауруханаға Павел Михайлов деген азамат ауыр халде түсті. Бірден қабылдау бөлімі 42 жастағы Павелға ота жасап аурудың алдын алады. Кейін белгілі болғандай біздің бүгінгі кейіпкеріміз осы уақытқа дейін құлдықта жұмыс істеп келген. Ауруы асқынған соң медициналық қызметке көрінуге тура келеді. Ну, началось все с того, что начал болеть зуб. Он сначала так не сильно болел. Барлығы тіс ауырғаннан басталды. Бас кезінде тісім анау айтқандай қатты ауырмайтын. Ауру басатын дәрілер алып жүрдім. Екі апта өткен соң оларда көмектеспеді. Жұмыс берушіме бірнеше мәрте мені ауруханаға апаруын өтіндім. Бірақ оның уақыты болмады. Уақыт өте келе ауру көзге шапты. Мен линза тағам. Бір күні линзамды алсам, ішінде жартысы қалып қойыпты. Просить хозяина, чтобы он меня отвез в больницу. Ну, хозяина некогда было и... То есть, ну, времени не было в больницу попасть никак, вырвать зуб. Аталған мекеменің медицина қызметкерлері емделушінің жағдайы жақсарып келе жатқанын айтады. 10 күн бойы ем алған Павел енді үй жағдайында ем қабылдайтын болады. Пациенту проведена операция в приемном покое по чистке гайморовой пазухи, проведена гайморотомия. Емделушіге бірден ота жасалып, іріңдеген гайморит алынып тасталды. Сондай-ақ біз емдеуге келмейтін бір тісін жұлып тастадық, себебі инфекцияның барлығы сол тістен тараған. Емделушінің бүгінгі таңда жағдайы жақсы, беті бері қарады. Дегенмен көзі көретін көрмейтінін әлі нақты айта алмаймыз. Әрине, бұл кісінің тұрғылықты жері болмағандықтан ауыз қуысының тазалығына шар. Енді алдағы уақытта өзіне қарау керек. В профильное отделение. Дальше будет лечиться уже в профильном отделении по заболеваниям глаз. Я адам денсаулығы ең маңызды. Алайда ақша табамын деп, ауруын асқындырып алған бұл кейіпкеріміздің тіпті төлік құжаты да жоқ болып шықты. Өзінің айтуынша құл иесі құжаттарының бәрін алып қойған көрінеді. Ең сорақысы еңбек ақысын да төлемепті. Себя так нехорошо повел. Во-первых, деньги не заплатил мне. Біріншіден менің өз еңбегіммен тапқан ақшамды берген жоқ. Құжаттарым мен заттарымды алып қойды. Қазір аты есіме түспей тұр. Қай жерде жұмыс істейтінін де білмеймін. Полковник екенін ғана білемін. Екіншіден мен басқа адамда жұмыс істеп жүріп тапқан ақшамды да өз қалтасына басты. Он мне должен, во-первых, он взял деньги чужие, то есть, которые я заработал у другого человека. Он эти деньги взял 30 тысяч. Еще плюс заработанные мои деньги взял, то есть не отдал. Құлдықта жұмыс істеп жүрген біз білетін осы адам, ал білмейтініміз қаншама. Мамандардың айтуынша, республикада бизнестің осы түрінің белең алуына бірнеше себеп бар көрінеді. Солардың ең бастысы 9 жолдың торабында орналасқан географиялық қолайлылық. Сөйтіп Орта Азия республикаларынан тірі тауардың Ресейге, Украинаға, басқа да мемлекеттерге еліміз арқылы өтуі. Үшінші ең басты себеп жұмыссыздық. Екі қолға бір күрек таппаған жастар жат пиғылды адамдардың жұмыс тауып беремін деген сөзіне иланып құлдыққа түседі. Көбіне олар құрылыс немесе ауыл шаруашылығы жұмыстарына жегіледі екен.
қала көшелерінен арлы-берлі өткенде бірнеше көшенің бойында ағаштың көлеңкесін паналап отырған бір топ адамды жиі көретініміз анық. Ұйықтарына киім-кешек салынған жол сөмкелерін асынып, пакетке тіске басар азын-аулақ тамақтарын салған бұл адамдар өткен-кеткенге көз тастап, қымбат көліктер келіп тоқтаса болды, жапа-тармағай сол жаққа қарай ұмтылады. Іштерінде уыздай жас студенттер де сақал шаша ағарып, жасы 60-ты алқымдап қалған қырма сақалдылар да бар. Біз қазір Сейфуллин даңғылы бойында тұратын жұмысшылармен тілдесуге бара жатырмыз. Олар үлкен камерадан қорқады, сондықтан қолымызға міне жай ғана камераны алып түсіруге бара жатырмыз. Бағдарлама ұжымы осы тұста ерекше эксперимент жасауды ұйғарды. Көшеден напақасын табушыларға барып, ақшасын кейінірек беруді ұсындық. Келісім шартсыз бұлай жұмыс істей бересіздер ме? Қанша сіздердің еңбегіңіз? Объемға істейміз. Күнге бір күнге қанша? Күндікін 7 сағат 8-де, кел сағат 6-де 9. 9, бір адамға ма? Иә. Сағат істейміз. Ал объемын салып қанша ол? Келсем сұрамыз. Квадратураға байланысты. Бірден ақша беру керек па, әлде бір ай күтесіз? Бірінші жасайсыз да сосын барып береміз. Сонда күтеміз, сразу ақшасын береміз. Бірден ақшаны алмайсыздар ма? Жоқ, работаем. Бірден ақшасын алмайсыздар ма? Жоқ, если не сразу, как бы, ну нет, не залпишем. Слушай, вот Миша, не, вот, сразу расчет. Сразу, да? Да. У нас просто деньги не сразу будут появляться. Ничего так. Нет. Сразу. Өздеріңіз байқағандай, олардың да өз талаптары бар. Келісілген сомманың пайызын алдын ала алады. Ал қалған қаржыны жұмыс біткен соң есептеседі. Алайда бұл тұста да алаяқтық жасап кету фактісі соқыр адамға да көрініп тұр. Отделка тоже так же. А жатып та істей бересіздер ма? Конечно, жатып істеген. Зато тездетеді жұмыс. Қазақ өз баласын құл қызының күң болуын ойлап тумаса керек еді. Сондықтан құлдықтың қамытын киген қандастарымыздың ісін қалай баласақ та, олар осы кәсібінен нәсібін тауып жатыр. Басқа кәсіпке кейбіреуі ақшасы аз деп енгісі келмейді. Кейбірі жұмыс таба алмаған соң осылай істеген. Әрі бұл кәсіптің қазір Қазақстанның барлық облысында тамырын жая бастауы алаңдатады. Өздеріңіз көргендей, мұндағылар қолына келсе, жұмыс берушінің көлігіне отыра кетеді. Қайда барарын өздері де білмейді. Құлдықта қалмасына кім кепіл? Құлдық демекші, қазір кімнің жақсы өмір сүргісі келмейді. Осы тұста қанша мағандастарымыз батпан құйрық табамын деп шетел асып жатыр. Бұл тұста нені білуіміз керек? Белгілі бір мемлекетке кетіп баратқанда, сіз құжаттарыңыздың көшірмесін, өзіңіздің үйіндегі ата-анаңыз болсын, үй ішіндегі адамдарға міндетті түрде қалдырып кетуіңіз керек. Жарайды, ары қарай сізді жұмысқа қабылдады делік. Жұмысқа қабылдағаннан кейін жағы мен айтқан алғы шарттар міндетті түрде келісімшарт. Келісімшарт ол сөз жүзінде емес, жағы қағаз жүзінде бекітілу керек жағы. Оған жағы екі жақтан оны жағы түсініп оқу керек. Кейбіреулер жағы тіл білмейді, ол да үлкен қиындық тудырып жатады. Тіл білмегендік, әрине бұл тіл білмегендік, ол заңды білмегендікті жағы оны ешқандай шара, ол оған да бәрбір жауап беру керек. Жалпы айтатын болсақ, келген мигранттар көбінесе жағы біреуі белгілі бір жерде жұмысқа тұратын болса, біздің нақты өзімізге көмек көрсеткен мигранттарды алатын болсақ, олардың жағы арбаушы сол жағы бір лет ақшасын алады. Жағы керемет арбаушы, ол жағы өзінің сол мемлекеттегі тағы бір бес адамда кесең, мен саған айлағыңды берем дейді жұмыс беруші. Әрине ол келіседі, ол өзінің жағы отандастарын тауып алады да, бес жағы жағдайы төмен. Жағдайы төменде жағы ақша керек, қаражат жағдайынан қиналған азаматтар да келеді де, әрине өзіңмен жағы жұмыс дейтін жұмыс берушіге тапсырады. Соның кейін ғана жұмыс беруші оған айлық төлейді. Міне сондай бір белгілі бір цепочка, белгілі бір жағы немен жұмыс істейді осындай адам саудасының құрбандарын аңдаушы. Бұрындары қазақстандық азаматтар шегара асып, жұмысқа жегіліп жатыр дегенді көп еститін құлақ, қазір қазақ жеріне нәпақа табуға келетіндер көбейгенін білеміз. Еңбек нарығы алуан түрлі бос қызмет орындарына толы. Ең тартымды ұсыныстарда алаяқтардың жасайтын кездері жиі кездеседі.
тегіннен тегін еш нәрсенің берілмейтіні туралы бала кезімізден білеміз. Бірақ сонда да ешқандай күш салмастан баюға болатынына аңқау басымыз әлі сенеміз. Өзге ұлт өкілдері Қазақстанға жұмыс бабына келеді. Қай салаға? Көрнесе, құрылыс саласында болады, ауыл шаруашылық саласында болады, үй шаруасында болады. Енді жоқ-жоқ, әрине, жағы сексуалды, кейде адамды алдап арбаудың арқасында сексуалды эксплуатацияға да түсіп жатады. Біздің өзіміздің Қазақстанның азаматшылары көбінесе, әрине, қыз балалар, әйел азаматтар, бірақ енді ода жағы, біз енді статистикаға сүйеніп айтатын болсақ, әрине, біздерден өткендерден, әрине, олар Орта Азия мемлекеттерінің азаматшылары, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғыз азаматшалары және тіпті Ресей азаматшалары да болған. Оларды енді көбінесе, олар жай ғана Қазақстанға келмейді, белгілі бір өздерінің танысы арқылы түсіп атады. Өйткені жағы бір адам жұмыс істесе, екінші адамды әкелмейінше оларды жібермейді. Ал бұрынырақта керісінше бізде сыртта болатын. Қазір біздің ішкі адам саудасы өте жанданып, пайда табудың бір үлкен көзі болып табылғандықтан жағы бізде осындай жағы мигранттар өте көп жағы сексуалды эксплуатацияға түсіп жатады. Алда көретіндеріңіз, Қазақтың бойы жеткені бет әлпетін көрсетпейтіндей қандай қызметке тап болды? Түйіндеме жұмыс іздеушінің бейнесі. Осы бір құжатта қаншалықты дұрыс толтырып жүрміз? Ғаламтор беттеріндегі қандай вакансиялардың артында қулық жатыр? Арнаны ауыстырмаңыз. Осы тұста бүгінгі бағдарламамыздың тағы бір кейіпкерін таныстырғанды жөн көрдік. Ол өзінің атын атамауды өтінді. Тіпті камераға да тура қарауға ұялады қазақ қызы. Ұялатын жөні бар, неге екенін өз айтып берсін. Оқу орнын бітіргеннен кейін әрбір жаңағы болашақ маман жұмыс іздейді. Сол жұмыс іздеп бір вакансияға тап болдым газет арқылы. Кейін сол вакансияға хабарласып, мен сол жерге жұмысқа бардым. Бірақ ол жердегі жұмыстың жаңағы требованиясы өте ерекше болды. Жұмыс іздегенде кімге сену керек деген ішіңізде заңды сұрақ тұрған болар. Жауап беріп көрейік. Түйіндемеңізді жібермес бұрын жарнамадағы жұмыстың сипатына, атауына мән беріңіз. Көбіне олар үйде отырып істейтін, интернет арқылы тағысын тағы. Яғни жұмыс жалпылама сипатталады. Ол туралы нақты айтылмайды. Жұмыс беруші мекеменің атауы мен реквизиттеріне мән беріңіз. Алаяқтар көп жағдайда шетелдік фирмамыз деп жалған электронды мекенжайларды қолданады. Сондықтан мәселеге терең мән беріп, өзі жайлы жан-жақты мәлімет жариялаған компанияларға ғана сенім артуға болады. Алаяқтар жұмыс іздеушіден ақша алу, оған еңбекақысын төлеме мақсатында небір құйтырқы әрекеттерге барады. Сондықтан сақ болыңыз, әсіресе алдын ала ақша төлеуді сұрайтындарға сенбеңіз. Құжат рәсімдеуге тағы басқа нәрселерге алдын ала кепіл түрінде ақша өткізу керек десе, сенбеңіз. Көп жағдайда бұл барып тұрған алдау арбау. Сондай ақ өзіңіз бастан аяқ оқып шықпаған құжатқа қол қоя салудан сақтаныңыз. Тез қол қоя салыңыз деп хаттап тұрса, онда күмәндана беріңіз. Айтпақша, сондай ақ жұмысқа тұрарда мекеме басшысының өзіңізбен еңбек келісім шартын жасауын жіті қадағалаңыз. Біз айтқан бұл төрт мысал ең маңыздылары ғана. Тізімді ары қарай жалғастыра беруге болады. Ең бастысы сақтық керек. Мұқият болыңыз. Енді жұмыс іздеуші кейіпкерге оралсақ, оқу орнын бітірген бойжеткен ару алған мақсат қойып, мамандығына сай жұмыс іздейді. Хабарласады, осы кезде... Ойырде келген әдемі сұлу қыздарды жаңағы әрине
оқу жақсы ақшаға жаңағы қазіргі заманауи на скайппен жаңа шетелдегі еркектермен сөйлестіргізіп жаңағы неше түрлі ұятсыз заттарды істеткізген істеткізеді екен. Я, бұл біздің елде, бұл біздің Алматыда. Сізде біз секілді шошынып отырсыз ба? Жоғарыда айтып өткеніміздей, технологияның заманында адам теңгісіз вакансиялар бар. Бұл тұста әрине тәрбиелі қазақ қыздары мұндай ұсыныстан бас тартатыны анық. Дегенмен мамандардың айтуынша, олар көндіре білет. Они еще те психологи. То есть они знают психологию человека, они знают... Олар психологияны жақсы меңгергендер. Психология саласын жақсы білгендері сонша, алдындағы адамды басқара алады десек болады. Сізден ақырын сөйлесіп отырып, өзінің ұсынысын айтады. Кімде ақша бар, кімде ақша жоқ екенін түріне қарап ақ білет. Ақшасы жоқ адам айлығы көп жұмысқа бірден келсер анық. Естественно, этот человек попадает в некую эмоциональную зависимость уже к работодателю. Осы сынды түрлі жұмыс берушілер бар ғаламторда. Бірі бастық боласың десе, бірі кеңсе менеджері. Айлығы 1000 ақш долларынан жоғары. Сондай-ақ кейбір алаяқтар қандай да бір затты сатып алуыңызды, немесе келісімшарт жасасуға жарна төлеуіңізді өтінеді. Ақша төленгеннен кейін ғана барып, сізге бос орындар туралы ақпарат берем дейді. Мұндай құйтырқы әрекеттерге алданбаңыз. Себебі ондай істің артында бір шикілік бар. Кім білет, жоғарыда қазақ бойжеткені секілді адам сенгісі жұмысқа тап боласыз. Бұл біздің қыздарға, әйел адамдарына өте жаңағы қорқынышты зат. Бұл тұрғыда мамандар ескертеді. Абай болыңыз. Трудоустройство – это большой труд. Жұмысқа орналасу үлкен еңбек. Бұл жерде үлкен жұмыс атқарылады. Оған көп көңіл бөлу керек және дайындық керек. Жұмысқа тұру өмірдегі маңызды оқиғалардың бірі десек болады. Демек, үлкен жауапкершілік артасыз. Ат үсті қарамауға кеңес берер едім. Жеті рет өлшеп, бір рет кескен абзал. Можно сказать так, это ваш единственный шанс произвести первое впечатление. То есть другого шанса уже не будет. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз абырой болғанда өзін қолға алып, арын жоғары қойып, жалақысы жоғары болса да бас тартты. Дегенмен бойында үрей, ойында күмән қалды. Әрине басында мен өте таң қалдым, өйткені мен білмедім осын сондай нәрсе біздің Қазақстанда, яғни біздің Алматыда ондай бар екенін. Әрине естіп жатасың, бірақ өзіңнің басыңнан өтпегеннен кейін білмейсің. Қорқынышты болды, мен өте қатты қорқып кеттім. Кейін жаңағы бұл жұмыстан мен отказ бердім, соныңда отказ бергеннен кейін жаңағы мен басқа жұмыстарға, басқа вакансияларға, жаңа ұсыныстарға, звандауға, хабарласуға қорқа басадым. Өйткені қайбір ұсыныстардың жаңағы қайсы шын, қайсы өтірік, қайсы жаңағы тағы алдап кететінін білмейсің. Жасыратын несі бар, екі қолға бір күрек таппай, жұмыс іздеп сенделіп жүргендер көп. Осыны пайдаланып, оларды алдап, сазға отырғызатындар да жоқ емес. Технологияның заманында жұмыс іздеуші де бірден ғаламторға бас сұғады қазір. Ондағы мыңдаған тіпті миллиондаған бос жұмыс орындарын көріп, неге біздің елде жұмыссыздар көп дейсің іштей? Оның қайсы біріне сене береміз? Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионын астам тұрғынын, өндірістік кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелерін, шаруашылық қожалықтарын электр қуатымен қамтамасыз етіп отырған республика өңіріндегі ең ірі энергетикалық жүйе. Қазіргі уақытта компания балансында 220-110-10 киловаттық жалпы ұзындығы 29 мыңнан астам шақырымды құрайтын электр желілері бар. Соңғы 7 жылда жалпы қуаттың өсімділігі 3000 мегаваттан асты. Алматы қаласын айналдыра 200 киловаттық электр жеткізу желілерін жүргізу инновациялық жобасы. Ал енді жұмыс іздеуші туралы толық мәлімет беретін түйіндемеге тоқталсақ. Бүгінде біз осы заңды күші жоқ құжатты қаншалықты дұрыс толтырып жүрміз? Әде баяғы жартас, сол жартас па? Поскольку на сегодняшний день большая часть работодателей, я так полагаю, Бүгінгі күні жақсы жұмыс табу үшін түйіндемеңізде ерекше болу керек. Мәселен, кез келген жұмыс беруші бірінші сіздің түйіндемеңізді қарайды. Яғни бір қарағаннан сіз жұмыс берушінің көзіне түсуіңіз керек.
Одан кейін сізде басқа мүмкіндік болмайды, сондықтан оны дұрыс дайындау қажет. В том, чтобы найти себе подходящую работу. Жазылған түйіндеме сіз туралы толық мәлімет беру үшін онда сіздің біліміңіз, біліктілігіңіз, жеткен жетістігіңіз, жұмыс тәжірибеңіз, не нәрсеге икемділігіңіз бар екен айтылу керек. Түйіндеме сіздің кең көлемдегі визит карточкаңыз іспеттес. Түйіндеме жазуда сіздің мақсатыңыз өз өмірбаяныңыз бен жұмыс тәжірибеңізді, мамандығыңызды, икемділігіңізді ұтымды көрсете білу. Осы арқылы ойлаған жұмыс орнына қол жеткізу. Сондай-ақ түйіндеменің әдем рәсімделуіне де көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Яғни мекеме басшысы сіздің кім болып істегіңіз келетінін түйіндемені оқу барысында бірден ұғынатындай болу керек. Қалаған мамандығыңызға байланысты жеке басыңыздың қасиеттері анық көрсетілуі тиіс. Мәселен, сіз жарнама агенті болып орналасқалы келсеңіз, түйіндемеге адамдармен жақсы қарым-қатынас жасай алатындығыңыз, тапқырлығыңыз, интуицияңыз, адам психологиясын жақсы білетіндігіңіз сияқты қасиеттеріңіз жазылуы керек. Читая многие резюме, просто видишь, что люди копируют. Көптеген түйіндемелерді оқып отырып, оның ғаламтордан көшірілгеніне бірден көз жеткізесің. Жұмыс іздеушінің салғырттығын осыдан байқауға болады. Бұл бір бет қағаз болса да, жан тәніңмен толтырылуы тиіс деп ойлаймын. Біз HR мамандары өзін жақсы жағынан танытатын адамдарды бірден білеміз. Түйіндеме ешқашан тым қысқа жазылмайды. Және том-том болып та дайындалмайды. Онда өз мақтаныштарыңыз жазылады. Кемшіл тұстарыңызды да белгілеп кетуге болады. Бірақ шама шарқыңызбен. Четко изложить в резюме все свои навыки, все свои достоинства. Ну и, возможно, не только достоинства, но и где-то может закамуфлированно показать свои, может быть, и слабые места. Но при этом преподносят их тоже с каким-то таким вот интересом. Міне, бүгін біз екі мысалды келтірдік. Сабақ болсын деп. Тағы ескеріңіз. Ғаламтордағы немесе газет беттеріндегі еңбек ақысы жоғары, ал талап аз қызметтердің артында бір шикілік бар. Сондай-ақ шегер асып еңбектенемін десеңіз де, біз айтқан ескертулермен өз еркіңізбен де тыңғылықты тексеріңіз. Тағы бір айта кетер жайт, кез келген жұмыс берушіге алдын ала жарна төлемеңіз. Қандай да бір есеп шотқа ақша аудармаңыз. Мейлі ол сіз үшін 1000 теңге көп емес шығар, алайда сіз ол теріс бизнестің дамуына қандай да бір септігіңізді тигізіп жатсыз. Ең бастысы асығыс шешім қабылдамаңыз. Жетірет өлше бір рет кестеген мақаланы ұстаныңыз. Жұмыс беруші туралы мол ақпарат жинап, барлығын електен өткізіңіз, зерттеңіз. Тек содан кейін ғана келісім шарт жасасуға болады. Сіздермен болған мен Набира Алманова. Келесі аптада жүздескенше. Алатау жарық компаниясы Алматы қаласы мен облысының 2,5 миллионнан астам тұрғынын, өндірістік кәсіпорындар мен мемлекеттік мекемелерін, шаруашылық қожалықтарын электр қуатымен қамтамасыз етіп отырған республика өңіріндегі ең ірі энергетикалық жүйе. Қазіргі уақытта компания балансында 220-110 киловатты, жалпы ұзындығы 29 мыңнан астам шақырымды құрайтын электр желілері бар. Соңғы 7 жылда жалпы қуаттың өсімділігі 3000 мегаваттан асты. Алматы қаласын айналдыра 200 киловаттық электр жеткізу жүйелерін жүргізу инновациялық жобасы іске асырылды.